Тур Алматы 2018 халықаралық вело жарысы аяқталды. Осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылып отырған дәстүрлі сынға биыл әлемнің 15 елінен 19 команда қатысты. Әуесқой және кәсіпқой командалардан бөлек, бұл көп күндікте Қазақстан мен Ресей ұлттық құрамасының вело шабандоздарда бақ сынады. Жарыс қорытындысы бойынша бірнеше номинация бойынша үздіктер анықталды. Толығырақ тілшіміз Жандос Айтбайұлы әңгімелейді. Тур Алматы 2018 веложарысының деңгейі жыл сайын жоғарылып келеді. Халықаралық велоспорт қауымдастығы оңға бақтанатып, бір күндіктен көп күндік мәртебесіне ие болды. Биыл бірінші рет Польша мен Албания және Беларусия мен Жапондар Алматыға үкіліп спортшыларын әкелді. Испаниялық Луис Леон Санчес пен италиялық Давид Вилелла және америкалық Крис Хорнер секілді мықтылардың қатысуы жарыс көркін қыздыра түскен анық. 182 шақырымға созылған бірінші кезеңде сол біз атаған Давид Вилелла топ жарды. Бұл Италия велошабандозының Астана командасы сапындағы алғашқы жеңісі. Бұған дейін Американың Гармин Шарп командасына тер төккен Вилелла Вуэлта велобегесінде тау горойлы атанғаны тарихта жазулы отыр. Тур Алматыға тұңғыш рет қатысқандардың бірі Алматының Able Team командасы. Дебютанттардың алғашқы нәтижелері де жаман болған жоқ. Команда капитаны Мақсат Аязбаев бастаған жігіттер ең бастысы ауызбіршілік таныта білді. Осы жарыста бізде басқа да команданың лидерлері бар. Олег Земляков деген бала, мысалы, ол таулы жерде жақсы жүретін бала. Бүгінгі кезеңде біз Медея Мұзайдында Мария болады. Сол жаққа енді көреміз, команда кешегі кезеңде Олег Земляков жақсы нәтиже көрсетіп алды. Қазақстанның жаңағы спортсмендердің арасында кеше үшінші болады. Сол үшін бүгін көптеген жұмыстер жасап, оған Қазақстан ең үздік велошабандоздың майкасын алуға тырысамыз енді. Командамен көмектесіп, бүгін өте қиын этап десек болады. Жарыстың екінші күні де астаналықтардың алдына жан салмасы түсінікті еді. Өйткені Тур Алматы көпкүндігіндегі жалғыз кәсіпқой команда осы Астана болатын. 160 шақырымға созылған екінші кезеңде испаниялық Луис Леон Санчес қамшы салдырмады. Санчестің отандасы Делито Фернандес мәре сызығын екінші болып кессе, үштікті Давид Вилелла түйіндеді. Жалпы италиялық велошабандоз үшін биылғы Тур Алматы жарысы табысты болды. Екі кезеңнің қорытындысы бойынша сары жейдесін сақтақ болған Вилелла жарыс жеңімпазы болып қана қоймай, үздік ұшқыр велоспортшыға тағайындалған жасыл жейдені де жеңіп алды. 21 жастағы Юрий Натаров ең үздік қазақстандық велоспортшы атанса, Албания велоклубының намысын қорғаған италиялық Пьер Пало Фикара тау горойлы болып танылды. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амраев, Ерлан Әбжанов, хабар 24, Алматыдан.